Тәуелсіздік күніне орай 55-те 13 әскери бөлімі арнайы концерт ұйымдастырды. Мерейлі мерекеге сай осы саланың үздік қызметкерлері мен ардагерлері қонақ ретінде шақырылды. Тәуелсіз еліміздің мемлекеттік шекарасы мен тыныштығын қорғау әскери қызметшілерінің абыройлы міндеті. Еліміз егемендікке ие болып, күш қуаты артқан сайын әскери техникалар да жаңарып, жауынгерлердің әлеуеті де артып келеді. Бүгінгі шараға мұрындық болған бөлім басшылары сарбаздар алдында олардың рухын көтеретін салихалы әңгіме өрбітті. Біздің ішкі әскер де қазіргі уақытта ұлттық ұлан 92 жылы 13 қаңтарда іргетасын қалағанды. Содан бері 26 жылда әскеріміз елбасы алдында қойған міндеттерді бұлжытпай орындап келеді. Жеке құрам өзіне жүктелген тапсырмаларды дер кезінде және нақты орындайды. Жауынгерлік дайындық, қызметтік шеберлік, оқу тәрбие жұмысы, әскери тәртіп және ұйымдастырушылық күн санап жетілдіруде.